Армысыздар қадырмен көрермен, эфирде сана бағдарламасы. Бүгін біз студия қонақтармен бірге ұлттық ерекшеліктер, ұлттық келбет және ұлттық код жайында әңгіме дүкен құратын боламыз. Қош келдіңіздер. Қош көрдік. Я, негізінде мына нәрседен бастағым келеді, жаңағы бүгінгі тақырыптың негізгі мәселесі. Қазір кезде бәріміз бір жаһандану кезеңінде өмір сүріп жатырмыз. Жаһандану дегеніміз әлем жұртшылығының бір-біріне жақындауы, араласуы, мәдениет тұрғыдан, саяси тұрғыдан, экономикалық тұрғыдан бір-біріне әсер ету, ықпал ету. Қаншалықты біз жаһанданудан қашқақтасақ та, жаһандану соншалықты бізге жақындайды. Қолымыздағы технология арқылы және тағы да басқа мәдениет арқылы, бұл технологияны қалыптастырған мәдениет арқылы. Сондықтан да осындай жаһандану кезеңінде ұлттық деген феноменді, феноменнің мағынасы не, мәні не, оған қандай бір түсініктеме, сипаттама бере аламыз деген тақырыпта сіздермен бірге әңгімелесетін боламыз. Бірінші сұрақты бастағым келеді. Осы ұлттық деп мен өзім жаңағы 90 жылдар кішкентай бала болған адаммын. Сондықтан да жаңағы әсіресе мынау тәуелсіздігіміздің алғашқы жылдары, тіпті оның алды мынау 88-89 жылдар, мынау егемендік декларациясы қойылғалы бері ең көп еститінім жаңағы ұлттық деген сөз біздің қоғамымызда. Бұл ұлттық деген нәрсені, ұлттық болмыс деген нәрсені қалай сипаттауға болады? Сіздер үшін ұлттық болмыс, ұлттық код дегеніміз не? Әңгімені кез келгеніңіз бастасаңыз болады. Онда рұқсат болсам, мен бастайын. Біз тәуелсіздік алған 28-29 жылдан бері біз ұлттық деген сөз көп айтылды да, бірақ оның мазмұны, мағынасы сол ұлттық деген түсініктің, терминнің талабына жауап бере алмайды. Бізде ұлттық деген сөзді ұлттық тіліміз, ұлттық мәдениетіміз, ұлттық тіпті кино өнерімізді алсақ та, оған біз оған ұлттық нақыш берейік дейік, бірақ көбінесе бұл жерде ұлттық нақыштың, ұлттық кодтың, ұлттық бір сыры кемде болып тұрады. Оған сөз жоқ. Өйткені ең басты мәселе кез келген ұлтты басқа ұлттан бөліп тұратын оның ең алдымен тілі. Өйткені тіл ол адамның өз ойлау қабілетінде, оны сосын ойын іске асыру мәселесінде ол басқа қалыптан бәрібір ерекшелік тұрады. Егер мысалы Қыз-жібек фильмін алайықшы, кеңес дәуірінде түсірілген. Одан кейін дәл Қыз-жібекте қазақтың тілін, ұлттық тілін, ұлттық мәдениетін жарқын көрсеткен фильм болған емес. Ол жерде Төлеген мен Қыз-жібектің екеуін әңгімесін қараңызшы. Қазақтың тілі ол кезде поэзия тілі болатын. Қазақ тілі ешқашан сен жамансың деп айтпайды. Қазақ теңеумен айтады. Метафорамен айтады. Біз бүгінгі қазақ тілі деп жүрген тіліміз еліміздегі мемлекеттік тіл. Ол тіл қазақ тілі емес. Мысалы осы бір хабарда әңгіме болды. Осы шетелге кетіп жатқан қазақтардың бәрін біз сатқын деп санаймыз ба деп. Жарайды. Кезінде мынау жаппай қуғын сүргін қазақтың 70% қырып жіберген ұлы нәубет тілін алсақ, сол кезде қазақтың бір бөлігі аздан 100-ден бір бөлігі шығар. Мынау көрші Монголияға, Қытайға, Өзбекстанға, тіпті анау Ауғанстанға дейін көшіп кетті. Ал бүгінгі мысалы оның ішінде қазір Түркияда бір ауыл қазағымыз бар кем дегенде. Назар аударсаңыз, солардың тілі, солардың мәдениетіндегі нағыз ұлттық нақыш бар. А біздің тілімізге, ойымызға дейін нақтылайтын болсақ, өйткені қайтадан жаңағы бір кең көлемді айтып жатырмыз да. Мен ағамды қолдап бергім келеді. Неге десеңіз, мына ұлттық деген түсінікті тарихқа қарайтын болсақ, ең бірінші ұлттық мемлекеттер қайда пайда болды? Еуропада қалыптаса бастады. Ең біріншісі Францияда. Ана ұлы Франция революциясымен эгалите, ля грандер деген бір ұғым шықты. Ұлы Францияның ұлы мемлекеті деген. Сонда бірінші реформа Робеспьер, Яковиттер неден бастады? Тілден бастады. Ол кезде бір тұтас француз тілі деген ұғым болған жоқ. Британия өз тілімен, Гасконь өз тілімен, Тулуза өз тілімен. Сонда қазіргі мына үстіміздегі француз тілінің нұсқасы Париждегі диалектінің негізінде жасалған. Дәл сондай процесс Италияның саяси, ең соңғы саяси бірлескен Италия болған тұғын. Израильде де дәл сондай құбылыс болды. Мен өзім Италияда оқығанда, сонда мысалы мен екі университет сабақ бергем.
диалект романы, яғни Римді сөйлеген диалект, сол қазіргі итальян ресми тілдің негізі болғанда. Ал Неапольға барсаңыздар айтады, мына Римнан келген бір пәле дейді та, сен римше сөйлеп жатсың дегендей кекетіп солай айтады та. Сонда бірақ мына қараңызшы, кішкене былай кеңірек қарасақ, бірінші ұлттық мемлекет деген ұғым сол Еуропада қалыптаса бастады. Оның алдында корольдіктер болған, графтықтар болған, яғни бір ұлттық мемлекет, ұлт деген ұғым да болған жоқ. Пәленше патшаның бір тақсырдың адамдарымыз деп солай ғана естіп. Сондықтан меніңше кейіннен кішкене қарайтын болсақ, шын мәнінде де омыртқасы, ұлттық деген мағынаның омыртқасы тіл, тілден шығады. Неге десеңіз, бұрын мысалы саяхатшылар қалай айтады, қалай мен Израильге қарай, Палестинаға қалай барамын дейді. Кинолардың көреміз ғой, ескі, орта ғасырлар кинос. Ана тілде сөйлеген адамдардың жерлерден өтесің дейді. Сосын итальянша сөйлеген адамдардың жерлерінен өтесің. Сосын ғана арабша сен түсінбей қалған жерлерге барғанда, онда сен Палестинаға жетесің деген. Шегара жоқ деп, тіл арқылы ғана идентификация, яғни адамдардың өз өзіне мен қазақпын, мен татармын, мен моңғолмын деп тіл арқылы байланған. Сосын осыны қалай заңдастырған Франция революцияның кезінде. Бірінші мемлекет деген ұғым пайда болды, және азамат деген ұғым пайда болды. Азаматтық. Сивитас. Сивитас, дәл солай. Яғни сіздер енді Франция мемлекетінің азаматтары деп сонда ұғым пайда болды. Бірінші тұңғыш, және де армия арқылы, фискалы мына қаржы реформасы арқылы сосын ақырындап сол атрибуттар пайда болды. Бірақ мен келісемін толығымен ағамыздан, тілден бастау керек. Және осы жерде бір қосып беретін жағдай. Қарас қазіргі таңда Біріккен ұлттар ұйымының өзінің бір тілдерге деген бірнеше сипаттамалар бар. Өліп атқан тіл, өлік тілдер, өліп кеткен, ешкім сөйлемейді. Жартылай өлі тілдер, яғни ол 10 миллионнан ба, 5 миллион өзінің бір нелері бар, критерийлері бар. Яғни ол тілде бірнеше миллион адамнан аз сөйлесе, онда яғни соңғы категория өтетін тілдердің категория, және де тірі тілдер, халықаралық тілдер деген арнайы алты тіл білеміз. Орыс тілі, испан тілі, араб тілі, француз тілі, ағылшын тілі, қытай тілі. Осы алты жұмыс тілі. Сонда қазіргі таңда өкінішке орай қазақ орта категорияда тұр, яғни 10 миллионнан аз адамдар сөйлеп жатыр. Және мына жерде өте маңызды нәрсе, тілдің сыйымдылығы деген ұғым бар. Мен өзім қазір кішкене филология, сол лингвистика жақын жүрген адам болғандықтан зерттеп отырмын да, осыдан былтыр Рауан Кенжеханұлы қап келмей қалды бүгін. Біз Клаус Швабтың 4-ші өндірістік революция деген кітабын қазақша аударған жағдайда, сонда ғана мен қазақ тілінің сыйымдылығы қандай төмен деңгейде ғана түсіндім. Егер десеңіз, ғылыми технологиялық революция жаңа терминдерді әкеледі. Нейроморфты интерфейс дейді, нейроморфик интерфейс деген. Қалай қазақша аударсақ, нейроморфты интерфейс деп аударсақ. Яғни қазірдің өзінде біздің тілдің сыйымдылығымыз өте төмен деген. Орыс, бізді қойыңызшы, орыс тілдің сыйымдылығы. Қарасаңыздар, ең соңғы орыс тіліне кірген сөздер қайда? Гугл, бір пәле, бәрі ағылшын тіліне кірген. Сонда қараңызшы, ағылшын тілі өткен ғасырда, соңғы 100 жылда 5 рет модификациядан өткен екен. Ең үлкен модификация уақытында 20-шы ғасырдың басында, онда бүкіл зиялылар жиналып, Британияның империясының, есіңізде ме, қазір мына кино шықты былтыр ғана. Профессор және жынды адам деген бір кино, профессор енді мәнмен. Бірінші Оксфорд сөздігін жасағанда, сонда бүкіл Британия империясын жинап, сол кезде Бертран Рассел Нобель сыйлығының лауреаты, Уинстон Чёрчилль, көп адамдар біле қоймайды, ол Нобель сыйлығының лауреаттары, солардың бәрі бірігіп, үлкен модификация, кодификацияны өткізген тілді. Ағылшын тілі соңғы ғасырда 5 рет кодификациядан морфологиясы, синтаксисі өзгереді. Неге десең, тілді бір тірі жандық. Қазақ тілі ең соңғы рет қашан өтті деп ойлайсыз кодификациядан? 40-40 жыл шығар. Оның да алдында Алаш Ордалықта 20-шы ғасыр, 100 жыл бұрын. Ахмет Байтұрсыновтың жазып кеткен христианистикалық оқулық қазіргі мектептерімізде қазақ терминдері әлі. Сонымен біз оны қолданамыз. Яғни соңғы 100 жыл бұрын ең соңғы рет кодификациядан өткен. Өкінішке орай қазіргі таңда мына тіліміз, мына ұлттық деген мағынаның омыртқасы 100 жылдық сол қалып қалған модификациямен, сонымен біз қазір кодификациямен соны қолданып жүрміз. Бұл проблема. Бұл үлкен проблема. Сондықтан қазір қарасаңыздар, тілдің мына болып жатқан жаңғыру процестеріне, жаһандану, цифрландыру процестеріне
артта қалып отыр. Тілесе алмай қалып жатыр. Тілесе алмай қалып жатыр. Оның сана, соған бәрін ілесіп қалғанда, ілесе алмай қалып жатқан сана, сезім де, мәдениет те, біз қазіргі таңда, мысалы, ең жақсы мысал осы кезде Жапония есіңізде болса, Алихан Бөкейхановты не үшін соттады? Жапон жұртын ересеніздер, олар кәдімгідей, олардың жоспарлары, көзқарастары, стратегиялары қазақты елді, алашты Жапонияның үлгісімен, Жапонияның даму моделімен, тәжірибесімен, қазақи өзіміздің түрк баласы деген псевдоним болды ғой, қыр баласы түрк баласы деп, Алихан Бөкейхановты. Біз өзіміздің түркі қазақи мұрамызды сақтап, бірақ Жапония секілді модернизациядан, жаңғырудан өтіп, 20-25 жылдың ішінде қазақ алаш елі бізде дамыған елдердің қатарына қосыламыз деген бір көзқарас қалыптасқан. Сонда жол Жапонияның жолы болған тұғын. Біз өз ескі дәстүрлерімізді, салтымызды, тілімізді сақтап қалып, бірақ модернизациядан ұшырап. Сондықтан қазіргі таңда былай қарасаңыздар, жаһандану тоқтату, осы мен бітірейін ойымды. Жаһандану тоқтата алмаймыз. Цифрландыру бәрі кірді, оны біз, ол біздің күшімізде, ешкімнің күшінде емес. Ол үлкен процестер басталып кетті. Әр мемлекеттің қазір үш-ақ жолы бар негізінде. Біріншісі авангард, сол жаңалықты қабылдап, ескіден бас тарту. Екіншісі архаика, жаңалықты қабылдамай, өзінің сол ескі қалпын қалдырып кету. Және де модерн. Модерн қазір ең бізге жақсы үлгі ол Оңтүстік Корея. Оңтүстік Кореяны қарасаңыздар, олар өздерінің дәстүрлерінде, тілінде бәрін сақтап қалып, бірақ жаһанданған бір мәдениетке өзінің пәш етіп, өзінің бір үлгісі ретінде қосылып отыр. Кинематограф болсын, кей-поп болсын. Өзіндік модель құрып жатыр. Осы тұста негізінде. Меніңше, Алихан Бөкейхановтың 1910-1910 жылдары Халел Досмұхамедовтардың жазып кеткен жолы қазіргі таңда мына Оңтүстік Кореялар қайталап отыр. Осы орайда, мысалы үшін, өте маңызды нәрсені есіме салдыңыз, саясат мырза. Мынау Латиф Хамиди бар. Ахмет Байтұрсынов бар. Бұл кісілер, мысалы үшін, қазақтың фольклор музыкасын модернге айналдырды. Жаңағы батыстық стилде жаңа бір оркестрация қалыптастырып, жаңағы қазақтың музыкалық ұлттық аспаптарын орналастыруының өзі, мысалы үшін, домбыра, бас домбыра, қобыз, бас қобызды қалыптастыру және тағы да басқа. Олардың отыруының өзі негізінде батыстық система. Бірақ бұл оркестрден шығатын үн және мелодия өте қазақы. Қазір кездер астында да, мысал үшін, ешқайсымыз адай күйін жай ғана домбырадан емес, оркестрдан тыңдаған тұнатамыз. Немесе сарарқаны, жаңағы күмбірлетіп бастаған кезде, құдды бір осы оркестр жаңағы 5 ғасыр бойы ойнап жүрген сияқты көзімізге елестейді. Кәукенің кезінен бір оркестр. Ал негізінде 30-шы жылдардың өнімі. Бірақ өте дұрыс нәрсе айтып отырсыз, жаңағы тіл қалай қалып қойған болса, сол алашорданың кезеңінде модификациядан өтуі. Музыкамыз да сол кезеңде қалып қойған сияқты. Бауыржан Ақтаев мырза, сіз композитор болған үшін сізге қарап айтып жатырмын. Мысалы үшін, мен дәл осы қазақтың ұлт аспаптар оркестрімен орындалатын жаңа шығармалар, туындылар көрмеймін. Мысалы үшін, жаңағы Ахмет Яссауи ораториясы бар ма, мысалы үшін? Немесе жаңағы Абай ораториясы. Бұның болмауының себебі не? Егер бар болса, керемет. Бірден бір себебі қазіргі қоғамда композиторларды Европа шоқытады. Европа не? Европа шоқытады оларды. Европаның теориясымен, Европаның композиторларының негізімен. Қазіргі композиторларды шақырып, ұлттық дәстүрлі музыка туралы сұрасаң, олар еш нәрсе білмейді олар. Биға бар. Ал мына біздің қазіргі уақытта оркестр ансамбльдер Ахмет Жұбановқа тікелей қарыздар ол кісі. Мынау оның шәкірті Тілендиевқа дейін. Себебі мынау біздің ұлттық аспаптарымыз кезінде малдың шегінен жасалды, ол шегі. Соны әлемдік стандартқа енгізген кезде ол қаттырақ лия бұрауына, соль бұрауына көтеру керек болды. Қаттырақ қылып, бұрын енді қоңыр ғой қазақ қонды болса. Енді оны солай стандартқа енгізген кезде шектер үзіліп қала берді қайта. Оны амалдың жоқтығынан анау элеска дейді ғой. Соны пайдаланып, сосын сольға бұрын до, ре дейтін төменгі жақта орындалатын болған. Кейін оны сольға көтерді, лияға көтерді. Себебі темір шекті аспаптармен қатар деңгейде өнер көрсету үшін және дыбысы естілу үшін осындай жаңалықтарға барды. Сосын бағанағы сарыарқа жөнінде айтып жатырсыз. Енді сарыарқаларды Ахмет атамыз
Европаша жасаған жоқ. Қобызы бар, бас домбыра, домбыра, шердері бар. Бәрі бір теманы ойнады. Енді мына жерде бір сұрақ келеді. Ахмет атамыз сонда Европаша сауатсыз болды ма деген. Ол Москваның қаншама консерваториясын, Ленинградтың консерваториясын көрген адам. Мүмкін емес ол қаншама опера жазған. Абай операсы қамын. Енді сондай кісі ол Европаша сауатты болу. Сауатсыз болу мүмкін емес. Бірақ оның негізгі ойлаған мақсаты ұлттық құндылықты сақтау керек болды. Сондықтан мынау сарыарқаның темасын барлығына бірдей штрихпен бірдей ойнады. Унисон. Унисонның бағытта орнатты. Оны кейін Тілендиев сол үрдісті жалғастырды, бірақ өзінің жолын қалыптастырды. Ол не істеді? Этнофольклор аспаптарды қолданды. Састырнай, бөлдеуі, дабылдаңғыра, жетіген деген сияқты шертерді. Мысалы Болат Сарыбаев аталарымыз кейін отырар маңыз зерттеген кезде тапқан инструменттерді пайдаланып, оны дамытып, оған шек қосып дегенде мәселе. Осыларды енді айналып келген кезде ол кісілердің білімімен қоса ол кісілердің бойындағы салиқалықтың негізі ғой бұл. Біз мына жаһандану дәуірінде ешкім білім алмайды деп айтпайды ғой. Бірақ сонымен қоса салиқалықты бірге де алып жүр дейді. Мына Жапон мемлекетін айттыңыз жаңа. Жапон мемлекетінің күріш кәсібі. Ол негізгі кәсібінің бірі ғой. Енді оны өсіру ол мемлекетке жалпы тиімсіз екен негізі. Экономикалық жағдайда. Экономикалық жағдайда тиімсіз екен. Сырттан импортациялау оларға әлде арзан дейді. Бірақ сол ол кісілердің тілінің негізі сол күріш кәсібімен тікелей байланысты екен. Сол үшін олар сол кәсіпті, ата кәсіпті жоғалтпай әлі күнге дамытады екен. Сөздік қоры солмен байланысты екен. Енді мына біздің қазақ тілі қоғамнан тысқары қалуының себебі біздің ата кәсіптің кішкене орынның шетқары қалып қоюының себебі сияқты. Осы нәрсені жаһандану дәуірінің технологиямен бірге алып жүріп қазақтың қоғамына енгізетін болсақ, мына біздің жүген, көген деген сияқты қалып кеткен сөздер мынау қазіргі қоғамда бірге дамыр еді. Мысалы қазір кішкентай балалардан сұраңыз. Ерке бұғаш бәрібір дейді. Есек не, жылық не оларға бәрібір дейді. Ағаш не, тал не бәрібір дейді. Қазіргі технологияны пайдалана отырып, мынау біздің ата кәсіптің жаңаша бір түрін дамыту керек сияқты менің ойымша. Түркменстанды алып қарасаңыз, Алғабайдың өзінің бөлек министрсіз осы. Брендке айналды. Ақалтекенің өзінің министрсіз бар деген сияқты мәселе ғой. Қазір мен мынау былай айтқанда ғаламшылдық дәуірге келді деп отырмыз да. Бұл жерде әрине жұртты жаңағы киноға, теледидарға жақындату үшін, кинотеатрға тарту үшін, оларды ұлттық фильмдерді көруге шақыру үшін, мәселен мына Голливуд бүкіл әлемге былай айтқанда енді бас көзіп отыр иә соларға. Экшн фильмде мысалы анау Батыр жүрек, Жау жүрек, бір мың 11-ші ғасырдағы Уильям Олос деген ол өмірде болған рас, бірақ ол кісінің атқарған ісінің бәрі халықтың жадында легенда, аңыз ретінде қалған нәрсе. Халық әдетте түрту болған оқиғаны емес, сол туралы аңызды, мысалы Кенесары туралы қаншама аңыз бар. Мысалы Кенесары қанының күресі туралы 10 жыл жалғасымен керемет экшн фильм түсіруге болар еді. Неге түсірмейміз? 20-шы ғасыр басында осы мемлекеттің іргетасын көтеріп, шаңырағын көтеріп, шекарасын бекіліп кеткен алаш автономиясы, алаш қайраткерлері туралы неге біз сондай керемет мынау Сүлеймен Сұлтан туралы неге деректі фильмде байқанда телехикая түсірмейміз? Батырлар жырлады. Бұл жерде жаңағы ұлттық код, ұлттық жаңағы келбет дегенде бір мысал келтірейін. Мысалы Әлихан Бөкейхан Ахмет Байтұрсынұлы Астраханда неде жүргенде, жаңағы ГУЛАГта жүрген кезде Әлихан Бөкейхан мынау Қызыл Крест комитетінің мәскеулік бөлімінде Максим Горькийдің әйелі Екатерина Пешкова соны хат жазады. Ахмет Байтұрсын дейді қазақтың Кириллы, Мефодийі және Чернышевский бір бет, бір ғана адам соның міндетін атқарып отыр дейді. Сосын қазақ өзіне жазған хатында дейді Ахмет Байтұрсын дейді Иван Крыловтың 40 мысалын аударғанда ол Иван Крыловтың басына қазақтың бөркін кигізді дейді. Ол бар ғой 40 мысалда қазақтың әрбір қазаққа енді ғана тіл шыққан балаға түсінікті тілмен жазды. Әлихан Бөкейханның өзі 1924-23 жылы француздардың Камиль Фламарен деген әйгілі жұлдызшысы дейміз, астрономы, соның «Астрономия әліппе» деген кітабын ауыстырады. Ол популярный астрономия. Сонда ол ана
күннің, жердің күнді айналы жүретін қалай түсіндіртесі ба? Ол аттың қазақты айналы жүргенде айналады дейді. Сөйтіп өзің ана шәкірттері бар, әйелі бар, кісі бар, атесінен түспей тұр, дос қызы. Сол ана мен бала деген бір кітапта аударатты, сол жерде әйел баласын пәленше сағатта емізуі керекті. Сосына Әлихан оған сыны жат, айналайын дәу. Бестің жанда баласын емізу отырған қазақ әйелінің қолында сағат қайдан болсын. Не қыртып отырсын деп, деген сияқты. Міне, ұлттық келбет деген осы. Бұл жерде бірақ бұл артта қалушылық емес. Мысалы, бала тәрбиесінде әрбір ұлттың өзін несі болды. Мысалы, бала 5-6-ға толғанда сүннетке отырғыза ма, біздің күні дәуірден келе жатқан. Тіпті бұл мұсылманшылыққа да қатысы жоқ. Мысалы, бала сүннетке отырғыза. Мысалы, Наурыз тойы. Наурыз тойын қазақ қалай тойлады? Мысалы, осы биыл ғана тойланды, мысалы, көрісу. Наурыздан бір екі апта бұрын көрісу. Қазақ қаласында көшпелі халықта қақаған аязда халықтар бірін туған елдер бірін көрісе алмай қалады. Көктем жер қараған кезде көрісу болады. Бұл бір халықтың артқа кеткені емес. Мысалы, жапондардың тәрбиесін, Әлихандар неге жапон тәжірибесін алды. Қазақтың бүкіл салт дәстүрін жаңа заманға лайықтап. Мысалы бар ғой, қыз ұзату, қыздың сыңсуы, оның бәрі керемет. Мысалы, Голливуд жапондардың тіпті жезекшілері гейшаны культқа айналдырып жіберді. Қараңыз ба? Өйткені ол гейша қазіргі біздің замандағы жезекшілері ондай емес, олардың өзінше бір мәдениеті болды. Енді бүкіл әлем біледі, мысалы, Жапонияның әйелі қалай киінеді, салтуры, шайды қалай береді. Міне, біздің ұлт қайраткерлеріміздің көздеген сол болатын. Біз, мысалы, Оңтүстік Корея. Қазір Оңтүстік Кореяның жүзеге асырып отырғаны өзінің ұлттық келбетін сақтай отырып, мазмұнын сақтай отырып, бар ғой, заманның гебіне ілестіріп, көшіне қосып жіберу болды. Мен өзіңіз қысқаша бір нәрсе айтайыншы, сөзіңіз аузыңызда қалды. Мен ештеңе деп айтқан жоқпын. Жоқ, бір мысал кетейінші. Мысалы, Адай күйін Ұлытау тобы қалай орындайды. Оны 21-ші ғасырдың бірден бір кереметі. Америкаға Голливудқа барғанда сол Адай күйін ойнағанда бірден оларға гран-приді бере салған жоқ па? Өйткені қазақтың ешбір музыкасы қай замандағы болмасын. Күйді, мысалы, қай заманда жазды? Адай күйін ойлап қарсаңыз. Шапқыншылық заманда қазақтың орыста құлдыққа түсіп жатқан заманда. А ол өзінің, айтқанда, мазмұның осы күнге дейін жоғалтқан жоқ. Адай күйі қазақтың бар ғой, нағыз табиғи бейнесін көрсететін бірден бір күйі. Келісесіз бе композитор ретінде? Әсіресе Ұлытаудың орындауындағы. Енді қараңыз, Құрманғазыға дейін. Жалпы Құрманғазыны тәрбиелеген ар жағында ұлы нелер тұр, ұстаздар тұр олардың. Ұзақ көші сияқты. Олар дәстүрін жалғастырып келеді ғой. Бай жұма сияқты. Енді Адай ол бір ғана бөлігі, біз дәстүрдің бір ғана бір бөлігі. Әрине. Біздің дәстүр үлкен мектепке бөлінеді. Үлкен мектеп барлығы бірігіп бір мүддеге жұмыс жасады. Қазір біз сияқты ұрға бөлінген жоқ бізде. Барлығының мүддесі бір. Ұлттық Жетісу өзеніне, Арқа, Шығыс, Алтай тарымға тайып, Сыр өңірі. Тонып тұрған әрқайсысы, мысалға фильм түсіретін болсақ, бізге даладан саундтрек іздеп керек жоқ. Әрқайсысының күй деген өз состояние ғой, негізгі. Негізгі состояние. Сол кездегі Адайдың күйінің шығуына, сол кездегі состояние. Тәттімбеттің саржайлауы. Сол кездегі состояние бұл айтқанда. Енді айтпағым, Адай сол үлкен ұлы біздің дәстүрлі мектептің бір бөлшегі ғана. Түсінесіз бе? Сондай қанша мәселелер бар бізге шықпай жатқан, халыққа жетпей жатырған. Не үшін жетеді ол? Біз балаларымыз тек қана білім береміз табыстану үшін. Абай айтқан жоқ па? Баламды медресеге біл деп берді. Қызмет қызы шен алсын деп бермеді. Шен үшін қызмет үшін алма білімді. Иқра бисми роббика ләзи халақа деген сияқты. Білімді ал. Отаның үшін, Алла разылығы үшін. Сол кезде сенің білімің мен саналылығың бірге жүреді қатар. Алаштар әрқайсысы кейін зерттеген кезде үйлерінен жайнамаздар шыққан деген сияқты мәселелер ажылып жатыр кейін. Тек қана жайнамаз емес, ол кәдімгідей тұтылып қалған жайнамаздар жөнінде айтылады. Енді ойлап қараңыз, әрқайсысы медресе көрген ұлы тұлғалар. Ойлаңыз. Біздің қоғамға жетпей жатқан сол саналық білімдігі емес, білім емес бізге, саналық жетпей жатқан. Дәстүрді қажет етпей жатырмыз. Біздің батырларымыздан көрі супермен бізге, балаларымызға басымырақ.
Сіз сияқты тыңдармен табылмайды маған деп. Бір жанға айтады. Иә, бір жанға. Енді айтпағым көрісі, бұл тыңдау бір бөлек өз атында. Оны түсіну бөлек. Түсіну үшін оның... Бірақ тыңдау экспериенсиді негізінде өзгеретін нәрсе ғой. Яғни қазіргі кездегі, мысалы үшін, тыңдау тәжірибеміз, бұданғы жаңағы Құрманғазы кезеңіндегі тыңдау тәжірибесінен бөлек болады деп ойлаймын. Мен түгілі сіз композиторда бір Құрманғазы сияқты тыңдамауыңыз мүмкін. Бізге күйлер қалай жетті? Оның тарихымен жетті ғой. Тарихымен жетті, білесіз ба? Енді оны тыңдай білу үшін оның тарихын білу керек. Оны сезіну керексіз ғой, не болып жатқанын. Перизат ханым, сіз музыка тыңдайсыз ба? Қазақ музыкасын? Әрі тыңдаймын. Не тыңдайсыз? Бәрін тыңдаймын. Қайрат Байбосыновтан бастап барлығын бері қарай тыңдаймын. Мен меломан дейді ғой, қазіргі тілмен айтқан кезде барлығын тыңдай беремін 91-ға дейін. Бірақ бір шектеу жоқ. Мен Қайрат Байбосыновты тыңдасам, мен 91-ды тыңдамаймын деген сөз емес. Немесе 91-ды тыңдасам, жаңағы Дос Мұқасанды тыңдамаймын деген сөз емес. Мен барлығын тыңдаймын. Өйткені әр уақыттың өзінің шедеврлары бар, әр уақыттың өзінің айнасы бар. Музыка сол уақыттың, жаңағы айтып отырмыз, сол уақыттың, сол күйдің айнасы, сол күйдің берілетін, жаңағы көңіл-күй берілетін нәрсе ол ең басты жаңағы. Ол сол жерде жаңағы адамның көңіл-күйі, тарихы басынан өтіп жатқан, жаңағы тарихымен неге білуіміз керек музыканы, шығармаларды деп жатқанымыз сол. Өйткені сол арқылы біз білеміз, танимыз өзімізді. Бұл неден шықты? Біз неге осыны жақсы көрдік? Біз неге осы арқылы өзімізді танып жатырмыз деген сол. Мысалы, мен қазіргі кезде мынау эстрада жұлдыздар айтады да, біз қазақ музыкасы үшін еңбек етіп жатырмыз деген кезде мен кішкене қарсылық болады ішімнен. Сендердің жасап жатқан бәрің қазақ музыкасы емес. Ол қалтаның мәселесі бұл жерде. Ол қазақ музыкасы емес. Қазақ музыкасы мен үшін соңғы рет Қайрат Байбосыновпенен, мен үшін сол кісі жарқын өкілі, одан кейінгінің барлығы эстраданың құлы болып кетті. Және эстраданы одан кейін жаңағы ұлттық әндерді біз эстрада тілімен түсіндіріп жатырмыз деп тағы да бір уақыт бір зорлыққа ұшыратты деп айтар едім біздің әндерді кәдімгідей. Қайтадан жаңағы ұлттық деген нәрсені бір андай фольклорик, этнографик бір нәрсенің ішіне қойып қоюды қаншалықты дұрыс. Мысалы үшін Димаштың жасайтыны эстрада негізі. Димаштың жасап жатқан нәрсесі эстрада. Опера емес. Окей, опера методтарын қолдануы мүмкін жаңағы ән айтқан кезде, бірақ негізінде жасап жатқаны эстрада, фольклор, эстрадный вокал оған. Иә. Опера үшеуін араластырады. Анау Самалтау әні. Мысалы үшін контексттен алыстаған Самалтау әнінің өзінің бір тарихы бар, білесіздер. Маған әлде қайда Тілеухановтың орындаған ұнайды. Бірақ Димаштың Самалтауды айтып ол жерде әсіресе анау өте керемет эстетикалық шешімдер бар. Анау қасқырдың ұлыған даусын қобыз арқылы келтіруі. Анау батысша айтатын болсақ эффект жасағандан да спецэффект жасаған. Жаңағы заманауи үн қосып жатыр да оған бір. Қазір енді медиада өкінішке қарай сол эффектілер сөйлейді. Сол фишкалар сөйлейді. Эффектілер несі жаман? Жаман емес, ол жаман емес. Ол эффектілерді қолданбасқа. Ол керісінше ол ұлттық мәдениетін. Сосын ол жаңағы фишкаларды, жаңағы эффектілерді қосу біздің өнердің бір орында қалып қоятын жаңағыдай сол отырған шұңқырымда отыра бере емес, керісінше заманмен ілесе алатынын дәлелдеп отыр. Керісінше сол именно Самалтауды орындау ол үлкен ерлік еді. Біріншіден саяси ерлік ол, әсіресе Қытайдың сахнасында орындау оны. Ал сосын жаңағыдай қорықпай жаңағыдай эффектілерді қосуы, эксперименттер жасауы ол екінші бөлек ерлік. Және ол дәлелдеді біздің музыка өміршең екенін. Жаңағыдай бір уақыттары жаңа айтып отырмыз ғой, калька тілдермен аударылған әндер көбейіп кетті бізде кәдімгідей. Тек қана осы бір жылдары бір зерттеу болды. Қазақ эстрадасында бір жылы шыққан әндерде жаным деген сөз неше рет қолданады деген. Ойлаңызшы, басқа сөз жоқ қазақта сонда да, бір жаным деген сөзді зорлап тастаған, дізесін шығарып тастаған әндер. Жаным деген сөз қазір айналайын болып қалды негізі. Шын айтамын, қазір айналайын болып қалды.
хобби, которое превратилось в работу. В любом камне есть энергетика. Профессии, в которых невозможно знать все. Человек и камень – это вот до конца неразъясненная ситуация. Хозяева Медной горы. В программе «Арт-профессии» на телеканале «Абай». Услышать звучание сотни самых уникальных музыкальных инструментов. Узнать легенды, связанные с их созданием, и увидеть приспособления, на которых играют представители 50 стран мира. В объективах камер очередного выпуска музейных историй «Музей народных музыкальных инструментов». Не пропустите на телеканале «Абай». Бейсенбі. Маңызды дерек бұлмыра фото дерек бұл. Орда жылы жазыла, түсірлет, болтарып бетін дәлі солай бұл. Қазақтың фото өнері. Қазақстан фотографиясына 180 жыл, әлемге 182 жыл. Сүретші, сүретші әлеміз режиссер болу керек. Біздің кезіміздегіде ондай талаптар қазір азайып кеткен. Бүгіні мен болашағы. Телефонменен түсірген сүреттің бәрі газетте қадырын қашырды. Оқу құралдары жоқ, кітаптар жоқ. Дәстүріміз, өнеріміз барлығын дәріптейтін фотография деп білеп. Руханият бағдарламасы. Сенбі. Әсет ағаның ән айтып орындау қандай, өзінің әнін орындағанда ғажап енді. Қазақстанның халық әртісі. Жаным сенерін деп айтып олады. Жалпы 500 әні бар екен. Белгілі композитор. Балаларға ғана 104 ән жазған екен. Әсет Бейсеуовты еске алу. Әсет ағаның әндерінің ерекшелігі неде? Әні мен сөзі бір-біріне сай келіп тұрады. Жаңылхан Мәмежан қызымен «Ұмытпаймыз» бағдарламасы. Анайы сөздер қазір... Қай сөз трендте? Білмей, айталам, аузым бар ма екен айталам? Қазір құлағында ұялап тыңдау. Деген сөз трендте. Прошу деген сөзді тікелей аударбаған қазір сосын тікелей... Өтінемін ғой негізі? Сұранамын деп аударбаған қазір. Сол өтінбей тыныш жүрсінші деп қалар ғой. Сенде қазақта қосқан үлестерің сол болсыншы, кедергі замандар сен мен ғой. Көмектерің сол болсын. Бірақ менімше бір нені айтып кететін пікірім. Менімше мына модернизацияда модерннің несі жоқ жаңғырудың. Айтып кеткенімде сол ұшақ қана жолы бар, авангард, архаика мен ғылыми сөзбен термин айтқанда. Оңтүстік Корея болсын, Жапония болсын, Тайвань болсын, жасап жатқан олар модерннің жолы. Яғни өздерінің сол мазмұнын, тарихи, мәдени мұрасын қазір әлемдік, жаһандық сахнаға шығарып жатыр. Кухня болсын, тағамдар болсын, музыка болсын, кей-поп білесіздер. Оңтүстік Кореяда ол кәдімгі үлкен мемлекеттік бағдарлама болған. Иә, иә. Оның мінекей ең үлкен жетістігі былтырғы Оскарда «Паразит» деген кино тұңғыш рет Оскардың тарихында шетелдік кино, жоқ, шетелдік кино емес, ең үздік кино. Соны айтам, шетелдік кино ең үздік фильм алды. Ең үздік категория. Кей-попна, BTS деген, менің мен өзім BTS Education деген компанияда жұмыс істеп жатырмын. Осыдан былтыр Ақтөбеге барғам, Оралға. Былтыр емес, екі жыл бұрын. Соны мен футболканы BTS деп жазып тұр, Education бір жап-жас қыз келеді. Жастар жүгіріп келді. Ағай, сіз BTS-ті жұмыс істейсіз. Иә. Неге диджитал? Мен енді сол цифрлық жүгіріп келіп, селфи жасап. Мен ойлап отырмын, что-то мына менің категориям емес, мына менімен жұмыс істейді. Сосын қарасам ана BTS деген білесіз тұр ғой, кей-поп дейсіз. Сондықтан менімше қазіргі таңда осындай бір қызық бір жағдай болып жатыр. Әлеуметтік желілер, мына үлкен ақпараттық платформалар арқылы ең кішкентай, ең былай көрінбеген дүниеге мәдениет, субкультура дейміз ғой, соны қазір бүкіл әлемдік сахнаға бір сәтте шығаруға болады. Ең бірінші оны істеген, әлі білесіздер, 8 миллиардтан асқан YouTube-тағы Гангнам Стайл. Сонда қараңызшы, кореец тілінде Гангнам дегеніміз ол Сеулдың бір ана рудный секілді бір кішкентай ауданы. Ауданнан шыққан бір ерекше субкультура, ол 20-30 жыл бұрын осы субкультураны ғаламдық сахнаға шығару үшін миллиардтаған доллары керек болу үшін. Оны біз тур жасайсыз, маркетинг жасайсыз, пиарын жасайсыз, неге апарасыз. Қазір осы желілер арқылы ең қызығы біз бәріміз жылап отырмыз ғой. Ойбай, жаһандану, мәдениет бізді басып тастады, өлтіріп жатыр, Марвел, Халк, Айрон Мен, Супермен. Бірақ қазір соншама Алла тағаланың әділетті жасады ғой кезінде келген нәрсені.
ең кішкентай Иманбек мысалы Грэмми алып отыр, орыстардың әрекесі неке ағызып көрді. Как ты тота қойды жатқыды пайылсы дегенде. Вот ақсудан пайылсы деген. Сонда қараңызшы, ол әділеттілік мына мына батыс әсіресе мына оңтүстік Америка, Европа елдеріне үлкен басымдық береді. Олардың мәдениеттерін кеңінен таратуға мүмкіндік береді. Бірақ сонымен қатар ең кіп-кішкентай бір мәдениетке де өзінің идеясын, өзінің мұрасын, өзінің бір үздік үлгісін пах деп бір сәтте жаһандық сахнаға шығаруға да мүмкіндік береді. Есік екі жақты екен де. Солай жаратылған қазақта. Сондықтан менің қазір үндеуім қазіргі таңда мына жастарымызға, продюсерлерімізге, композиторларымызға қорықпау керек. Димаш тәрізді скриптен жерінде ерекше жақкалып Иманбек. Қазір мына мен бір нәрседен не істеп отырмын? Иманбек қазір өз кішкене ғана дәстүрлі біздің музыкамызды соның үнін қазір қосып Грэммидің егерегесінде ақында қосып толық болмаса да, бірақ тректерге ақындап беріп таныстыруға керемет мүмкіндік болып тұр да. Сондықтан бұл мүмкіндікті қолдануымыз керек. Неге десеңіз, қазіргі таңда Netflix болсын, өзіңіздің айтқан Голливудымыз болсын, оларда дефицит. Олар үлкен тапшылық. Қазір олар дүние жүзінде іздеп жүр да, бір оригинальный бір нәрсені іздеп жүр. Қазіргі таңда бізде тарихи мүмкіндік бар қазір. Сіздің айтып отырған нәрсеңіз анау терминологияда глокализейшн дейді. Яғни бір жағынан жаһандану глобализм, екіншісі жергілікті немесе аймақтық локализейшн. Екеуін қосу дейді да, өйткені жаһанданудың ең негізгі No Name Brand деген бренд шықты. Қазір яғни сіз Парижге барып Gucci-ді киіп алсаңыздар, ешкім қарамайды сізге. Қызық емес. Неге десе бәрі де ақша қалталарында Gucci-ді киіп алып, ол да уже бір не болып кеткен де. Ал сіз бұл қазақтың шапанымен, тымағымен шықсаңыз, мә сізге бәрі айтты, мынау қандай шыққан бәле дейді. No Name Brand деген бәле. Сондай бір феномен шықты қазір. Кім бір пікір қосқым келіп отыр да, ұлттық келбет, ұлттық код демекші. Абайдың қара сөздерін оқыған адам керемет біледі. Абай осы қазақ қоғамынан шыққан ұлы тұлғалардың бірі ретінде қазақтың ескірген салт дәстүрімен, кемшілік дәстүрімен осы заманды қатты салыстырып, қатты сынға алады. Ал енді мына қараңыз, сол Абайдан кейін, сол Абайдан үлгі алған, Абайдан үйренген алас ол зиялылары не істеді? Мысалы көшпелі біз дәуірден кейін біз енді амалсыз патшалық отарлық заманында евроцентристік қоғамы тап болдық. Біздің ана қазақ ортасының, қазақ қоғамына ақша айналымы кіргеннен кейін қазақтың тұрмысы бұрынғы көшпелі заманындағы құндылықтың көбісі ескіріп, Әлиханның жаңа тозған азап деген мақаласы бар, Абаймен үндесіп жатыр, сонда азап. Қазақтың жаңа ұрлық қасына шариғат асап, қолын кесейік, тағы басқасы немесе анау әйел боласы ажырасса, әйтпесе күйеу өліп қалса, қайтыс болып кетсе, оны амангелдікпен інісіне, ағасына берейік. Бұның бәрі заманы өткен дүние деп. Дәстүрдің озығы мен тозығы мәселесі. Ал сол ұлттың көшпелі дәуірден қалжатқан басқа керемет не бар, мысалы бар ғой, асар деген. Асар. Сосын жылу деген болған. Жылу. Әлихан соны 1889 жылы жазады. Жылу деген бір не болып кетті деп. Сосын қазақтың қонақ жайлығы, керкезек қонақ жайлығын әбден зорлықтан кеңес дәуірінде қазақтың дәстүрінен зорлаған ең бір дәстүр болып кетті. Қазаққа қарсы қызмет келді. Қазақ бәрі кім келмесін, бәріне бүкіл жаңағы қордамыздағы бүкіл неміс айтып қонақ жайлықты дарақылықпен жатастырып алды. Сол мысалы жылулық, қазір осы біздің қоғамға жылулық бар ғой, заманы ешқашан бітпейтін, бірақ қазақтың келбетін, ұлттың көдін көрсететін бірден бір нәрсе, бір қазақ бір қиын жағдайға тап болсын, үйі пәтері өртеніп кетті, осыдан бір жарым жылдай білесіздер, бір отбасының төрт баласы күйіп кетті. Сол ауылдағы қазақтардың бәрі көбісі ақша беріп, біреу дүниесін берді. Бүкіл ел болып берді. Бүкіл ел болып берді. Сол тағы осы Алматы облысында ма, тағы бір жерде бір отбасы, төрт басын айырылып қалды. Ол дәстүр қазақтың келбеті емес па? Бүкіл ел болып көмектесіп, асар дегенде біреу мысалы қора тұрғызып жатыр ма, үй тұрғызып жатыр ма, бүкіл ауыл келеді да жабылып үйін салып береді. Ол кезде соны бір күнде салып береді. Сосын бір тағы бір керемет бар. Бүгінгі кәсіпкерлікті алып қарайық. Мысалы қазір кооператив деген кеңес дәуірінде шықты деген түсінік қой. Ана егер сол мақаланы оқысаңыз білесіз ғой, әлекең кәсіпкерлікті қалай бағалаған. Біз кооператив арқылы, ал бұл қараңыз, осы әлемдегі ең қатты өркендеген небір құбылыстың көбісі ғой қазақтың былай айтқанда бойында болған қабілесі. Мысалы біз кооператив дейміз, ол қазақтың несі ғой дейді кәдімгі. Мысалы киіз илегенде бүкіл ауыл болып жиналды, тоқығанда аңға шыққанда бүкіл ауыл болып шығатын болған. Солай емес па? Сосын жаңағы жүн сабағанда
қазақтың бұл да дейді, қазақтың ғой Еуропа тілінде бұл кооператив деп аталады. Бірақ кооперативтен бар айырмашылығы Еуропаның кооперативінен. Олар біздікі тек маусымдық мінезі бар дейді. А Еуропада тұрақтылық дейді. Сондықтан біз осы қоғамымызда жаңағы лейн құсап, колхоз деп күштеп емес, қазақтың сол ежелгі кезден дәстүрін жаңа соған жаңа тыныс берейік, жаңа серпін берейік дейді. Өте маңызды жайтты айтып отырсыз. Расында да мынау ұлттық код деген нәрсе тек қана бізге керек нәрсе емес. Бізден де асып өтіп, жалпы адамзатқа керек нәрсе. Әрине. Сондықтан да мысалы мынау өздеріңізде білетін шығарсыздар, ақшта мысалы потлач деген не бар? Дәстүр бар. Ол жағы сол Американың сынау жергілікті тайпаларынан қалған бір не екен. Салт-дәстүр екен, иә, күздігіне ғой деймін, қателеспесем, әркім өзінің жағы бау-бақшасынан өнімдерін алып, бір-бірлеріне беріп, үйлеріне шақырады. Бұл бізде құдайшай негізінде. Бірақ өкінішке орай құдайшай тек қана ауылдарда қалды. Қалада құдай тамақ дейміз, құдай шай. Біз екеу бөлек нәрсе. Құдай тамақта кәдімгідей тамақ жасайсыз, палау жасайсыз, ал құдай шайда жаңағы шай ішеді келіп ауылдастар. Бұл нәрсені мысалы үшін қалалық өмірде біз мынау іске асырып жатырмыз ба? Мен ойымша іске асырып жатқан жоқпыз. Мен әлі қалалық өмірде ешкім уақыт жоқ. Жоқ, тым болмағанда, мысалы үшін, жылда бір рет, потлач та күнде емес, жылда бір рет жасайды, күздігіні әсіресе, маған қатты ұнады. Жаңағы ол потлачты құттықтап жатқан адамдар да, жаңағы жергілікті американдықтар емес, ақ американдықтар, яғни кейіннен Еуропадан барған американдықтар. Бірақ сол жергілікті жаңағы американдықтардың осынау керемет салт-дәстүрін алып, өздеріне иемденіп отыр. Неге? Өйткені адамға адам болуды үйрететін салт-дәстүр да бұл, жаңағы бөлісу, бір-бірін қонақжай болу деген сияқты. Сондықтан да әсіресе осындай сіз айтып отырған жаңағы асар мәдениетіміз. Жылу бар. Жылу. Бірінші тестірім, кешіріңіз, мен жылу жинайды жаңағы, біреу басына қайғылы жағдай болып. Жоқ, жылу деген сөзді білемін ғой, бірақ осындай бір салт-дәстүрдің бар екен, бірінші тестірмін, яғни оның осындай жылу деген атының бар екен, бірінші тестірмін. Сол 20-шы ғасырдың басында алаш қайраткерлері бұны сол кездегі былай айтқанда мынау демеушілік, меценаттық деген құбылыс болды, сол меценаттыққа айналдырып жіберді. Оны тек былай айтқанда оның мазмұны өзгерткен жоқ, атауын ғана өзгертті, бірақ мазмұны қалып қойды. Осы жерде тағы бір өте маңызды мәселені айтайын. Әлихан Бөкейханның 1915 жылы жазған «Би һәм билік» деген керемет мақаласы бар. Сол мақалада бұл Ұлыбританияның Англия халқы не істеген, сол халықтың адам заманынан бері қолданып келген салт-дәстүрі бар ғой. Мысалы біреу қылмыс жаса, оған қандай жаза қолдану керек. Біреу мысалы бір жазатайын, біресе істеп қылса, халық оған қандай жаза қолданды? Халық. Басқаша айтқанда қазақ күнделікті тұтынған салт-дәстүрін соны заң қып қабылдап жіберген. Дәстүрлі құқық. Кез келген заң, егер халық оны тұтынып келген болса, ол заңды мүлтіксіз орындайды дейді. А біз кеңес одағы келгеннен кейін, оның алды патша үкіметі, алаш қайраткерлері неге кеңес одағын алаш автономиясын құрғаннан кейін, біз баяғы билер сотының дәстүріне ораламыз деп. Ол мысалы соттарды бір ғой, халық сайласын. Мысалы ақшта халық сайлаған сот, ол өмір бақи, ол ешқашан мемлекеттен тәуелсіз марапат алмайды, ешқашан орден, медаль немесе атақ алмайды. Оның өзінің кәсібі оны асырайды, сосын ол керек десең оны біртіндеп баласына да сол сөйлеп білмейді, баласына да мұраға береді. Ал мысалы әлемдегі ең әділ сот деп кімді біледі? Ағылшын сотын. Сол британдық құқық. Ең қызығы біз қазір соған көшіп отырмыз. Қазақтың заманында билер сотын алып қарасаңыз, мысалы Абайды, мысалы биге айналды ғой ақырында. Әлихан ол Абай неге сонша халық мойындаған? Әлихан Абай туралы тұңғыш мақала жазылды ғой 1905 жылы орыс тілінде, Абай қайтыс болғанда. Сондықтан Абай дейді, бүкіл қазақ даласына аты жайылған биге айналды дейді. Оның қара қылдыққа жарған шешімін бүкіл халық мойындатты, сосын Абайдың ауылын жұрттың бәрі ұрылар айналып өтетін жерге айналды дейді. Сөз ба? Айтайын деген, ол кезде билер дәуірінде кез келген би далайық, олар халық сайлаған жоқ, халықтың арасында өзінің әділдігімен халықтың салт-дәстүрін терең тамырдан білетін. Ал Абай өзінше не болған ғой, кәдімгі энциклопедия болған. Кез келген бидің не қандай шешім қабылдаған, біреудің мысалы жылқысына ұрлап кетті ма, екеуін де шақырып алады да, екеуін сұрайды, сенің жылқың қандай еді? Анау айтады, мен жылқым былай деп кісіні ішеді деп.
Сіздіңіз бе? Мысалы, әйел мен отбасы мәселесіне қатысты. Ол қазаққа жат мәселелер көп нәрсе. Мен бұл жерде көп қатын алуды жүттеп отырған жоқ. Құдай сақтасын. Көп қатын алуға керек десең, осыдан 100 жыл бұрын ұлт қайраткеріміз қарсы болған. Қазақ әйеліне еркіндік алып берген ол кеңес өкіметі емес, өтірік. Ол қазақ қайраткері алып берген. Білесіздер ғой. Сосын мынаны қараңыз. Осы күні театр неге қазақ ортасына театр өнер тез сіңіп кетті? Өйткені қазақтың мына айтыскерлері ол керемет театр емес пе? Дала театры. Дала театры болатын. Сол тек үстінен жыраулардың әнісі. Жыраулардың ән салуы. Үстінен тек Еуропаша театр тұрғызып келді. Сахна қойып берді, болды. Бірақ сол театрды мысалы қалай дамытуымыз керек? Мен ойымша мысалы бұл театрымызда қайтадан жаңағы 30-шы жылдарға. Жоқ, біз жалпы мен композитор ретінде көптеген эксперименттерге барып жатырмыз. Кино саласында да, театр саласында да. Мәңгүрт Айтматовтың. Соны қойдық. Ол жерде мынандай технологияны пайдаландым. Таза қазақтың дәстүрлі инструменттері, ешқандай запис қолданбастан, сол жерде онлайн ойнадық бірге. Мынау актерлармен бірге. Және де ол жерде бір қатты маған әсер еткені, ана актер сол жан дүниесін қалай береді, мен солай ойнаймын. Мен солай жазамын. Ал қалай немқұрайлы ойнайды, мен солай ойнаймын. Соны түсіндім. Бұл жерде айтпағым, мынау қазақ даласындағы жалпы мына жыраулық деп отырсыз ғой. Оның өзі дәстүрмен бірге, сазымен, сөзімен бірге қатар жетті ғой бізге. Мақаммен қоса. Қанша өсеттеріміз. Енді соны театрға салған кезде бағана, ұлттық аспаптармен қосқан кезде, сол дала театры болып шыға келді. Жоқ, мен айтпағым мынау нәрсе, яғни қайтадан біз фольклорға кетеміз да, ұлттық деген, қайтадан фольклор. Мысалы үшін мен мәңгүртті емес, қазіргі заманды... Мен айтпағым, келе жатыр мен соған. Енді осы жақында Абайдың балалық кезі, әйгерімге ғашық болған кездері. Кешіріңіз, Тоғжанға. 14-13 жастағы бала ғой, боз бала. Сол кездегі болған оқиғаны, біз заманауи штрихпен келтірдім. Музыкасын жазған кезде, қазіргі экшн дейді ғой. Сол штрихпен жаздым. Қазақтың қобыз шертер домбыра жетігеніне. Қазіргі енді жаңадан театр ашылды жақында, МТУ-сы деп аталады. Не деп аталады? МТУ-сы орысшасы. Жасөспірімдер театры. Театр юного зрителя бұрынғы. Иә, музыкальный бірақ. Музыкалық жасөспірімдер театр. Сол жерде мектеп оқушыларын алып келсеңіз де, орта буынды жастарды алып келсеңіздер де, анам қабылдайды. Себебі күнделікті естіп жүрген музыкаларының штрихын алдым да, қазақы дәстүрге сала салдым. Басында бөрік кеңеді. Сол кезде керемет қабылданды. Манағы жаңашылық деген сол. Бұл эксперимент ретінде. Алла қаласа, алда уақытта көп деген нәрселерге барамыз. Жоқ, бұл жерде... Тағы бір кешіріп қойыңыз. Енді мына түріктер қазір қаншама кино шығарып жатыр. Мен түріктерге өзінің енді дәстүрлі музыкасынан кішкене ажырап қалған халық қой енді. Парсылармен, ирандықтармен, ар жағында мынаяқта гректермен... Олай айта алмаймын негізінде. Түркияда 17 жыл өмір сүрген адам ретінде. Енді қараңыз, араласып кеткен айтпағым, айырылып қалдым демеймін, араласқан. Ол табиғи нәрсе. Енді олар бізді ата жұрт деп түсінеді ғой. Енді олар тарихи кино түсірген кезде оларға саундтрек керек қой. Олар амал жоқ біздің күйдің штрихына соқтығысады міндетті түрде. Енді бірақ тікелей біздің домбырамыз ала салайын десе, ол қазақи болып кетеді. Олар не істейді? Домбыраның шегін алады да темір қыла салады. Жоқ, қазіргідей домбыраны тікелей қолданып жатқан нелерде бар. Ақ партийдің әнұраны ноғайдың несі күйші. Оны асырайды, сосын ол керек десең, оны біртіндеп баласында сол сөйлеген білмейді, баласында мұрап келеді. Ал мысалы әлемдегі ең әділ сот деп кімді біледі? Ағылшын сотын. Сол британдық құқық, иә. Түсіндіңіз бе? Ең қызығы біз қазір соған көшіп отырмыз. Қазақтың заманында билер сотын алып қарасаңыз, мысалы Абайды, мысалы биге айналды ғой ақырында. Әлихан ол Абай неге сонша халық мойындаған? Әлихан Абай туралы тұңғыш мақала жазылды ғой 1905 жылы орыс тілінде, Абай қайтыс болғанда. Сондай Абай дейді, бүкіл қазақ даласына аты жайылған биге айналды дейді. Оның қара қылды қақ жарған шешімін бүкіл халық мойындатты, сосын Абайдың ауылын жұрттың бәрі ұрылар айналып өтетін жерге айналды дейді. Сөз ба? Айтайын деген, ол кезде билер дәуірінде кезген би далайық. Олар неге халық сайлаған жоқ, халықтың арасында өзінің әділдігімен, халықтың салт дәстүрін терең тамырдан білетін. Ал Абай өзінше не болған ғой кәдімгі, қалай айтсам, энциклопедия болған. Кезген бидің не қандай шешім қабылдаған. Бір біреудің мысалы жылқысына ұрлап кетті ма, екеуін де шақырып алады да, екеуін сұрайды, сенің жылқың қандай еді? Ана айтады, мен жылқым былай деп кісінеші өтті деп.
түсіндіңіз бе? Мысалы, әйел мен отбасы мәселесіне қатысты. Ол қазаққа жат мәселелер көп нәрсе. Мен бұл жерде көп қатын алуды жүттеп отырғаным жоқ. Құдай сақтасын, көп қатын алуға керек десең, осыдан 100 жыл бұрын ұлт қайраткеріміз қарсы болған. Қазақ әйеліне еркіндік алып берген ол кеңес өкіметі емес, өтірік. Ол қазақ қайраткері алып берген. Білесіздер ғой. Сосын мынаны қараңыз. Осы күні театр неге қазақ ортасына театр өнер тез сіңіп кетті? Өйткені қазақтың мына айтыскерлері ол да керемет театр емес пе? Дала театры. Дала театры болатын. Соның тек үстінен жыраулардың әнісі. Жыраулардың ән салуы. Үстінен тек Еуропаша театр тұрғызып келді. Сахна қойып берді, болды. Бірақ сол театрды мысалы қалай дамытуымыз керек? Мен ойымша мысалы бұл театрымызда қайтадан жаңағы 30-шы жылдарға. Жоқ, біз жалпы мен композитор ретінде көптеген эксперименттерге барып жатырмыз. Кино саласында да, театр саласында да. Мәңгүрт Айтматовтың соны қойдық. Ол жерде мынандай технологияны пайдаландым. Таза қазақтың дәстүрлі инструменттері, ешқандай запис қолданбастан, сол жерде онлайн ойнадық бірге. Мынау актерлармен бірге. Және де ол жерде бір қатты маған әсер еткені, ана актер сол жан дүниесін қалай береді, мен солай ойнаймын, мен солай жазамын. Ал қалай немқұрайлы ойнайды, мен солай ойнаймын. Соны түсіндім. Бұл жерде айтпағым, мынау қазақ даласындағы жалпы мына жыраулық деп отырсыз ғой. Оның өзі дәстүрмен бірге, сазымен, сөзімен бірге қатар жетті ғой бізге. Мақаммен қоса. Қанша өсеттеріміз. Енді соны театрға салған кезде бағана, ұлттық аспаптармен қосқан кезде, сол дала театр болып шыға келді. Жоқ, мен айтпағым мынау нәрсе, яғни қайтадан біз фольклорға кетеміз да, ұлттық деген, қайтадан фольклор. Мысалы үшін мен мәңгүртті емес, қазіргі заманды... Мен айтпағым, келе жатырмын мен соған. Енді осы жақында Абайдың балалық кезі, әйгерімге ғашық болған кездері. Кешіріңіз, Тоғжанға. 14-13 жастағы бала ғой, боз бала. Сол кездегі болған оқиғаны, біз заманауи штрихпен келтірдім. Музыкасын жазған кезде, қазіргі экшн дейді ғой. Сол штрихпен жаздым. Қазақтың қобыз шертер домбыра жетігеніне. Қазіргі енді жаңадан театр ашылды жақында, МТУ-з деп аталады. Не деп аталады? МТУ-з орысшасы. Жасөспірімдер театры. Театр юного зрителя бұрынғы. Иә, музыкальный бірақ. Музыкалық жасөспірімдер театры. Сол жерде мектеп оқушыларын алып келсеңіз де, орта буынды жастарды алып келсеңіздер де, анам қабылдайды. Себебі күнделікті естіп жүрген музыкаларының штрихын алдым да, қазақы дәстүрге сала салдым. Басында бөрік кигедім. Сол кезде керемет қабылданды. Манағы жаңашылдық деген сол. Бұл эксперимент ретінде. Алла қаласа, алда уақытта көптеген мәселелерге барамыз. Жоқ, бұл жерде... Тағы бір кешіріп қойыңыз. Енді мына түріктер қазір қаншама кино шығарып жатыр. Мен түріктерге өзінің енді дәстүрлі музыкасынан кішкене ажырап қалған халық қой енді. Парсылармен, ирандықтармен, ар жағында мынаяқта гректермен... Олай айта алмаймын негізінде. Түркияда 17 жыл өмір сүрген адам ретінде. Енді қараңыз, араласып кеткен айтпағым, айырылып қалдым демеймін, араласқан. Ол табиғи нәрсе. Енді біз олар бізді ата жұрт деп түсінеді ғой. Енді олар тарихи кино түсірген кезде оларға енді саундтрек керек қой. Олар амал жоқ, біздің күйдің штрихына соқтығысады міндетті түрде. Енді бірақ тікелей біздің домбырамыз ала салайын десе, ол қазақи болып кетеді. Олар не істейді? Домбыраның шегін алады да темір қыла салады. Жоқ, қазіргідей домбыраны тікелей қолданып жатқан нелер де бар. Ақ партидің әнұраны ноғайдың есімін күйші. Олар орысша 500 сөзбен түсіндіреміз де оны. Ал қазақтың жағы бүкіл эмоциясын бірақ ауыз сөзбенен, бүкіл құштарлық махаббатты бірақ ауыз сөзбенен түсіндіріп. И біздің қазіргі жастардың сол жаңағы өзекке қарай ұмтылып келе жатқаны қуантат мені. Меніңше мынандай бір нәрсе жасау керек. Мемлекеттің ақшасы мен бе, медицинаттардың ақшасы мен бе. Біз мына дата сайенста жүрміз де қазір, ана биг дата деген пәле бар ғой. Ол үшін корпус керек те, яғни мысалы сөздерді не істеу үшін қазір Назарбаев университеті осы биыл осы өткен аптада ғана қазақ бүкіл жазып, қанша ақша құйып бір база шығарып қойды да. Енді кез келген зерттеуші, кез келген мына цифрлық бір өнім жасайтын адам сол базаға кіреді де алады. Меніңше мына қараңызшы, қазақтың дәстүрлі әндері болсын, мақамдары болсын, сіз өзіңіздің айтқандар бір штрихтар болсын, оларды бір жерге жинақтап, бір жалпыға ортақ, бір үлкен база жасап, бір жинақ жасап, бүкіл әншілерге бір жерге кіріп, сол мысалы бізде ең соңғы кодификация кім? Затаевич па? Қайшықшылдар жинақтап.
Мына асыл мұра деген бағдарламаның аясында бір жинақты бір қараңызшы, кітаптарды жасап қойды. Ол кітаптар қазір коллекциялық бір қанша 2000-нің 10000-нің шығарылған шықты да, біз үйлерімізде қойып қойдық осындай керемет, жақсы, алтынмен істеген. Бірақ олар тірі емес те. Вроде бы наоборот оларды тірілетіп, қанша ақша құйып, мемлекеттік бағдарламаны қабылдап жасады, бірақ қолданыста емес те. Мысалы сол Иманбекке ана штрихтардың нелердің бәрін беріп қойғанда базаны. Ақырындап ол ауыл сол жақта мазмұндалады да, өздері ақырын қоса береді те. Неге сондай жасамасқа мысалы? Сіздің ондай жинақ бар жалпы. Ол бірақ мына цифрландырылмаған. Цифрландырылмаған. Вот сол жағынан кішкене қиындықтар бар. Мына Атырау облысында қозғалды ғой, ең бір жер мәселесі мысалға. Енді мен жер мәселесін қозғайын деп отқан жоқпын. Жалпы мен сол кезде Атырауға енді келіп жатқан кезім, сол кезде мен соны көрдім көзіммен. Сол кезде Бұқар жаудың жоңғарлар айтқан есіме түсті. Біз қазақ мал баққан еміз деген сияқты. Ешкімді соқтықпай жасап. Осы сөз маған қатты түрткі болды. Мен өзім композитормын ғой, мен қолымнан не келеді елдің елдігіне үлесім болсын деп көшпенділер рухы деп шығарма жаздым. Ана рух, көшпенділер рухына сендер қол тигізбеңдер, тіл тигізбеңдер. Егер де тіл тигізетін болсаңдар, жағдай осы деп мынадай сол кездегі оқиғаны айтқым келді. Кім айтқым келді? Мына біздің елімізге шүйлік отқандарға, империалистерге. Соларға жауап ретінде айттым. Біз қазақ мал баққан елміз деп. Ешкімге соқтықпай жай жатқан елміз деп көшпенділер рухы деп жаздым. Соны тыңдаған халық, ол мен оның тарихын айтпай ақ түсінеді жалпы. Бірақ оны айтпағы маған штрихында бағанағы өзгерттім. Енді айтпағы мен өзімнің қолымнан келген ісімді осылай жасап жатырмын қазір қолымнан келгенше. Ұлттың әдебиетінің негізінде. Сөйтіп әр азамат өзінің үлесін қоса берсе, жаңағы музыканттар болсын, ғалымдар болсын, жазушылар болсын, қарапайым күзетші болсын, баяғыда енді қазақтың әрбір қойшы баласына дейін ақын әнші болған ғой, мысалы. Сол деңгейге біз қашан жетеміз? Сол кезде ұлттық жаңағы сана сезіміміз оянады деген әңгіме ғой. Мен негізінен мына нәрсені армандаймын. Мысалы үшін жаңағы бір ресторанға барам, немесе барға барам. Қазақы жаңағы ұлттық аспапта оркестрменен музыка андай жанды күйде ансамбль айтып жатады, тыңдап жатады. Бұл өте керемет, мысалы үшін барлық елде бар. Белгілі бір ресейде де бар шығар деп ойлаймын, жаңағы өздерінің жаңағы ұлттық аспаптар оркестрімен. Білім жүйесіне бір енгізсе деп ойлаймын ше. Мысалы біз тарихты өтеміз ғой. Тарих ол тарихтың міндетті түрде дәстүрлі астында күйі бар, әні бар. Соны бірге алып жүретін болса деймін. Түсінеді ғой тарихты. Ол анау қазақтың әдебиеті мен анау мәдениеті бөлек болу мүмкін емес. Нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра болу мүмкін емес. Сонда ішкі жауымыз біздің әлдеқайда қауіпті екен, сыртқа жаудан гөрі. Айтайын дегенім, бізде қазір халықтың өнер қайраткерлерінің, білімпаздардың, мысалы университеттер жаңа өзің айтып отырғандай, тарихпен қатар сол кездегі ән, күйлер, шығармашылар неге оқымайды? Сонда сол кездегі тарихты әлдеқайда тереңмен келеді мәселен, тарих пәні. Жоғары оқу орындарында біз жаңа ұлттық сана сезім ояту үшін ең алдымен бала өзінің тарихын, өзінің өнерін, өзінің әдебиетін білу керек. Қазір біздің орта мектептерде білесіз бе, қазақ әдебиетінің сағат саны оңдырмай қысқартылды. Сұлтанхан мырза, мынандай мәселе де бар. Яғни егер жоқ десек, ол расында да жоқ болады. Мен университеттің мұғалімімін. Иә, мемлекеттік бағдарламада ондай болмауы мүмкін. Бірақ бұны енгізуге болады. Болады. Мен мысалы үшін мына нәрселерді енгіздім. Медиа теориясы деген пән енгіздім. Қазақстанда расында да оқытылмайды. Ал медиа теориясы жаңағы әлемде ең маңызды теория. Яғни медиа теориясын білместен сен журналист бола алмайсың мысалы үшін. Одан басқа ғылыми зерттеу методологиясы, яғни коммуникация және медиа және кино зерттеулерінде ғылыми зерттеу методологиясы деген сияқты пәндер енгіздік. Және бұған қандай да бір жоғарыда не келген жоқ, сендер не істеп жатырсыңдар деген сияқты. Бұл жерде просто жеке инициатива. Бұл жерде иә адамдардың бәлкім білмеуі, яғни бұл тұрғыда ұсыныс жасай алмаулары, немесе мұндай нәрселердің бар екендігін білмеуі, немесе ынжықтығы да болуы мүмкін. Және бұл ынжықтығын, жігерсіздігін жаңағы ол бізге бұндай нәрсе оқытуға
Тақырыптар әлі күнге дейін жаңағы. Тура сол қалпы там. Алтынсаринның шығармаларындағы топоним есімдер деген сияқты тақырыптар. Мен айтам, ол біздің қоғамға не әсері бар? Ол сен дипломдық жұмысты маңдай теріңді төгіп жазады екесің. Біреуден көшіріп аласың әйтеуір, біреуге жаздыртасың, бірақ олдан біздің ғылымға ештеңе келмейді. Сен жеке өзіңнің басыңа рухани ешқандай құндылық келмейді. Неге? Сосын ұсынып отырмын да, Шәкәрімнің шығармашылығындағы мотивациялық бір жаңағы ұғымдар деген сияқты нәрсені неге енгізбейміз? Сондай тақырып ұсынып көрші апайыңа десең, жаңағыдай ұсынып көріп еді, ұнап қалды. Өйткені мынандай ғой, мысалы осы қазіргі біздің жастардың арасындағы қазір психология өте көп, мотивация, жаңағы коучинг деген кеңінен тарап кетті барлығы. Сосын барлығының айтатындары Луиза Хей, жаңағы Робин Шарма деген сияқтылардың еңбектерін талдайды. Олардың бүкіл еңбектерінің барлығының өзегі Шәкәрімнің бір ауыз сөзінде бар. Денең жан нұрлы болса жөнделмек деген жерін бір ауыз сөзіне сыйып тұр солардың айтқан нәрселерінің барлығы. Бірақ біз оны зерттемейміз, біз ана батыста бәрі жақсы, олар мотивациялық нәрселер шығарған, біздің ақындар бірмен бір түсініксіз сөздермен бірдеңелер жазып кетті деген нәрсе. Біз соны ортасындағы жаңағы ғылыммен айналысатын адамдардың барлығы науқаншылдыққа салынып кеткендіктен өкінішке қарай халықпенен жаңағы біздің фольклор мәдениеттің арасындағы үзіліп қалды, көпір жоқ болып қалды. Көпірді баяғыдан фашистер жарып жүрген сияқты жоқ болып қалды да, сөйтіп осыдан ұмытпасам 5-6 жыл бұрын бір топ жастар домбыра пати дегенді өткізе бастады. Керемет нәрсе ғой. Біз үйреніп алғанбыз, домбыра төрімізде тұру керек. Ол қаға білсең қаға білдің, тарта білсең тарта білдің, тартпасаң тиіспе оған деген. Ал олар оны көше мәдениетін айналдыруға тырысты. Өйткені сол кезде ғана барып жастар кәдімгі айналасына жиналып, бұл не, мынау күй не, мынаның аты не, оны шығарған кім деген сияқты сұрақтар пайда бола бастады. Сөйтіп біз жаңағы кез келген өнер мәдениетті ол жаңағы мынау киелі нәрсе емес, ол халықтың өзінен шыққан, өзіне арналған нәрсе екенін ұғындыра түсіндіре алуымыз керек және тұрмысқа енгізуіміз керек. Ол сол ғана басты нәрсе біздің қазіргі проблемамыз. Қадірмен, көрермен, ұлттық кодымыздың, ұлттық келбетіміздің озық үлгілерін тауып, оны дәріптеу баршамызға парыз. Және бұл озық үлгілер тек қана бізге емес, жалпы адамзат өркениетіне керекті нәрсе. Келесі бағдарламада кездескенше, сау саламат болыңыздар.